Авторизация. егов порталында қызметті таңдағанда, жүйе сізді автоматты түрде оқу ұлттық білім беру платформасына бағыттайды. Білім бөліміне. Одан кейін колледждер тармағын ашып, техникалық және кәсіптік, орта білімнен кейінгі білім беру ұйымдарына құжаттар қабылдау қызметін таңдаңыз. Сосын, онлайн сұрау батырмасын басыңыз. Берілген тәсілдердің бірі арқылы кіріңіз. Сіздің мобильді азаматтар базасында тіркелген нөміріңізге 1414 нөмірінен 5 таңбалы SMS код келеді. Оны енгізіңіз. Егер SMS хабарлама келмесе, спам бумасын тексеріп, 1414 нөмірінің бұғатталмағанына көз жеткізіңіз. Жүйеге кіру батырмасын басыңыз. Қолданушылық келісімін қабылдап, SMS хабарламаларын жіберуге келісіміңізді беріңіз. Телефон нөміріңіздің дұрыс екенін растаңыз. Егер көрсетілген нөмір қате болса, бұл менің нөмірім емес батырмасын басыңыз. Алғашқы кіру кезінде сізге жеке деректерді жинау және өңдеуге келісім беру қажет. Сіздің нөміріңізге 1414 нөмірінен SMS хабарлама келеді. Оған 511 мәтінімен жауап беріңіз. Колледжге қабылдау. Тізімнен колледждерге грантқа құжаттарды қабылдау қызметін таңдап, оның паспортымен танысыңызда, онлайн қызметке тапсырыс беру батырмасын басыңыз. Қосымша байланыс нөмірін енгізіңіз. Өтінім берушіні таңдаңыз. Өтінімді кәмелетке толған талапкердің өзі, сондай-ақ оның заңды өкілі немесе ата-анасы бере алады. Жүйеде бала туралы мәлімет шығу үшін баланы қосу батырмасын басыңыз. Егер балаларыңыз туралы ақпарат көрсетілмесе, мемлекеттік қызметтер жазуын басыңыз. Жүйе сізді егов порталына бағыттайды. Сол жерде балаларға қатысты мәліметті жаңарта аласыз. Өтінім берілетін баланы таңдап, жеке деректерді жинауға және өңдеуге сұрау жіберіңіз. Телефоныңызға 1414 нөмірінен SMS хабарлама келеді. Оған жауап ретінде 511 мәтінін жіберіңіз. Қосу батырмасын басыңыз. Баланы таңдап, келесі қадамға өтіңіз. Білімі туралы мәліметті көрсетіңіз. Егер талапкер Қазақстан Республикасынан тыс жерде білім алған болса, тізімнен тиісті елді таңдаңыз. Білімін растайтын құжаттың түрін таңдап, оны PDF форматында жүктеп салыңыз. Қазақстан Республикасында білім алған талапкерлер үшін платформа ақпаратты мемлекеттік дерекқорлардан мәліметтер болған жағдайда автоматты түрде жүктейді. Құжат түрі ретінде ЖОО дипломы таңдалса, файлды қолмен жүктеп салу қажет. Техникалық және кәсіптік, орта білімнен кейінгі білім туралы диплом болған жағдайда, бір ұйымда тек бір ғана мамандықты таңдауға болады. Ақпаратты көру үшін мәліметтерді көру батырмасын басыңыз. Басқа құжатты жүктеу үшін қосқышты ауыстырыңыз. Құжаттың қосымшаларымен бірге көшірмесін жүктеп, серия нөмірін көрсетіңіз. Егер құжат түрі ретінде аттестат таңдалса, орта буын мамандарын даярлау бағыты бойынша бір немесе 4 ұйымда 4 мамандыққа дейін таңдауға болады. Ақпаратты көру үшін мәліметтерді көру батырмасын басыңыз. Келесі қадамға өтіңіз. Оқыту нысанын таңдаңыз. Даярлау бағытын таңдаңыз. Қолданбалы бакалавр мамандарын даярлау. Білікті жұмысшы кадрларын даярлау. Немесе орта буын мамандарын даярлау. Облысты немесе қаланы таңдаңыз. Білім беру саласын, дайындық бағытын, мамандануын, біліктілігін, колледжді және оқыту тілін таңдаңыз. Мамандықты қосу үшін тиісті батырмасын басыңыз. Сіз бір немесе 4 ұйымда 4 мамандыққа дейін таңдай аласыз. Алайда бір біліктілік бойынша бір колледжге 2 өтінім беруге болмайды. Келесі қадамға өтіңіз. Құрылғыдан баланың 3/4 көлеміндегі суретін жүктеңіз. Егер 075-тен нөмірді анықтама мемлекеттік деректер базасында табылмаса, файлды қолмен жүктеңіз. Егер талапкердің ерекше білім беру қажеттіліктері болса, тиісті белгіні қойыңыз. ПМПК қорытындысы мемлекеттік деректер базасында табылмаған жағдайда, файлды қолмен жүктеп, жарамдылық мерзімін көрсетіңіз. Егер талапкердің жеңілдігі болса, тиісті белгіні қойыңыз. Тізімнен жеңілдіктердің бір немесе бірнеше түрін таңдап, растайтын құжаттарды жүктеңіз. Жеңілдіктердің кейбір түрлері үшін платформа құжаттарды мемлекеттік деректер базасынан автоматты түрде жүктейді. Егер құжаттар табылмаса,
Файлды қолмен жүктеңіз. Егер талапкерге тегін тамақтану мен жатақхана қажет болса, қосқышты ауыстырыңыз. Бұл тармақтарды белгілеу тегін тамақ немесе жатақханадан орын берілетініне кепілдік бермейді, және тек өтініш сипатында болады. Ақпараттың дұрыстығын растау және дербес деректерді пайдалануға келісім беру үшін белгі қойыңыз. Келесі қадамға өтіңіз. Қол қоймас бұрын өтінімдегі барлық деректермен танысып шығыңыз. Қажет болса өңдеңіз. Ол үшін өңдеу батырмасын басыңыз. Қол қоюға өтіп, өтінімдермен танысыңыз. Бұл үшін көз суреті бар батырмасын басыңыз. Қол қою батырмасын басып, қол жетімді тәсілдердің бірімен өтінімге қол қойыңыз. Өтінім сәтті жіберілді. Өтінімді қалай кері қайтарып алуға болады? Өтінімді кері қайтарып алу үшін менің өтінімдерім бөліміне өтіңіз. Өтінімдер қатаң түрде кезекпен өңделеді. Тексеруде мәртебесіндегі өтінімді кері қайтарып алған жағдайда, сіз өз кезегіңізді жоғалтасыз. Қабылданды мәртебесіндегі өтінімді кері қайтарып алған жағдайда, таңдаған колледждегі орныңызды жоғалтасыз. Көз суреті бар батырмасын басыңыз. Өтінімді кері қайтарып алу батырмасын басыңыз. Қолжетімді тәсілдердің бірімен қол қойыңыз. Өтінім кері қайтарылғаннан кейін, оны қайта бере аласыз. Өтінім мәртебесін тексеру. Өтінім мәртебесін менің өтінімдерім бөлімінен бақылауға болады. Өтінім коды кезек нөмірі емес, тек идентификатор болып табылады. Тексеруде. Өтінім колледжге түсті және өңдеуді күтуде. Қабылданды. Өтінімді колледж мақұлдады. Бас тартылды. Өтінімді колледж қабылдамады. Кері қайтарылды. Өтінімді өтініш беруші кері қайтарып алды. Қабылданған шешім туралы хабарламаны қалай жүктеп алуға болады? Хабарламаны жүктеп алу үшін менің өтінімдерім бөліміне өтіңіз. Жебе суреті бар батырмасын басып, хабарламаны жүктеп алуды таңдаңыз. Хабарламаны қабылданды және бас тартылды мәртебелерінде жүктеп алуға болады.